Қазақстан Республикасының ата заңына сүйене отырып, біздер Маңғыстау облысы мердігер компаниялары бір топ жұмысшылар болып, жоғарыдағы үкімет басшысы Әлихан Смайыловтың келіп, қара халықтың заңы мен мұң мұқтажын шешіп беруін сұраймыз. Себебі Маңғыстау халқы 2021 жыл қаншама еңбек тауы болып, ешкім жұмыстан қудаланып, ешқандай жұмысы сотталып, жұмыстан қысқартылған емес. Көптеген еңбек тауы шешілген болатын. Алайда 2022 жылы Маңғыстау облысында қаңтар айындағы білесіз газ мәселесі қымбаттап қаншама өндіріс тоқтаған болатын. Сол кезде ешқандай басшылар жұмысшыларды қудалап жұмыстан босатқан емес. Осы жылдан бастап мердігер компаниялардың заңсыз әрекеттерін дәлелдеп жоғарыдағы жергілікті органдарға хабарлаған қарапайым халықтың қолы мен тілін шауып заңсыз ереуілдеп қаншама халықты жұмыстан босатты. Атап айтқанда ТО-КЗБ мекемесінде, ТО-Бейбарыс мекемесі, ТО-Геофизика мекемесі осы аталған жергілікті басшылар халықтың қыдығына тиіп жетті. Бұлай жалғаса берсе шиеленіп үлкен дауға алып барады. Біздер елдің тыныштығы керек. Өңірде шешілмеген жағдайда осы елордаға барып үкімет үйінің алдында үндеуімізді айтатынымызды ескертеміз. Талаптар орындалсын! ТО Теңге Ойл мекемесі, ТО ЮЗГ мекемесі, ТО АНСК мекемесі, ТО ОС мекемесі осы мекемелер жұмысшылар болып, үкімет әкімшілігіне сұрайтынымыз. Олай қара халықтың назарына тие беретін болса, артта қаңтар оқиғасындай болып кетпеуіне кім кепіл? Осы мәселелерді жергілікті орган басшылары шешуден бас тартып қашқалақтап жүр. Біздерге халықпен санаспайтын әкімдер және оның жасақтары керек емес, орындарын босатуын талап етеміз. Бұл басшылардың халықты осында әрекетке итермелейді деп ойлаймыз әдейі. Маңғыстау облысының әкімі Ноғаев, Маңғыстау облысының бас прокурор Абаев, Маңғыстау облысының еңбек инспекторының басшысы Іңгәріп, Жаңаөзен қаласының сот төрағасы Тоқпанов Бауыржан, барлық мердігер компаниялардың басшылары жазалап орындарынан түсіруін талап етеміз. Басшылар сотталсын! Біз жұмыстан шығарылсақ, олар да орындарын босатсын, солай ма? Е, солай! Бізге ондай үкімет басшылар керек емес. Керек емес! Біз дәлелдеп Астана өңіріндегі бүкіл инспекторлардың барлығына министерствоға дейін жеткізген болатынбыз. Алайда ол оқиғаны біздің қаншама үндеуіміз, қаншама осы шырылдаған үніміздің барлығы осылардың құлағына жетпегендіктен осындай адамның өлімі туындап, біздің арамыздан бір адам, бір емес, бірнеше адам былай қарап жатқанда бақилық болып жатыр. Солай емес пе, жігіттер? Солай! Соған кінәлілер сотталсын! Сотталсын!